Ақтөбелік кәсіпкерлердің түрлі мәселелері жүйелі түрде шешімін табатын болады. Кәсіпкерлердің ұлттық палатасы қолға алған қанатқақты жоба соның кепілі. Палатаның арнайы сайтында ашылған кәсіпкерлер проблемаларының тізілімі жобасына кез келген кәсіпкер қатыса алады. Мемлекеттік органдарда туындайтын кедергілер мен өзге де мәселелер туралы арыз шағымдарын қалдыра алады. Кәсіпкер Сарманов Аманбай 2009 жылы жеке серіктестік құрып, құрылыс монтаж жұмыстарымен айналыспақ болады. Алайда лицензия қолына тек 2 жылдан кейін тиеді. 5 адамды тұрақты жұмысқа алып, мемлекеттік байқауларға қатыса бастайды. Құрылыс жұмыстары кезінде қосалқы мердігер ретінде бригадаларды жұмысқа тартады. 1,5 жыл бірнеше нысанның құрылысына қатысады. Аяқ асты келген тексерулер салдарынан кәсіпорын соңғы 2 жылда тұралап тұр. 1,5 жыл істеп қана үлгердік. Келіп тексеріп, бізді қатемізді бір жерден тауып, біздің жаңағы есеп шотымызды жауап ұстады. Мен міне 2 жыл болды жұмыс істей алмай отырым, ал олар салық комитетін айтам, 2 жыл ешқандай менен салық алмай отыр. Кәсіпкердің бұл проблемасынан облыстық кәсіпкерлер палатасы хабардар. Қазір шағым жоғары палатаға жіберілген. Тексерулердің негізсіз болғанын мамандар дәлелдеп отыр. Өткен жылдың соңында палатаның ресми сайты ашылған болатын. Сол уақыттан бері ақтөбелік кәсіпкерлерден 100-ден аса талап тілек түскен. Ал барлық өңірлерден 1700-ге жуық шағым қабылданған. Оның ішінде 300-ге жуық осы жүйелі кәсіпкерлердің проблемалары анықталды. Бұл проблемалар мемлекет органдарымен бірігіп, жалға басқа тиесілі органдарымен бірігіп шешілетін болады. Көптеген мәселелер, мысалға алатын болсақ, құрылыс саласында, ауыл шаруашылығы саласында салықтық мәселелерге байланысты көптеген мәселелер туындайды. Елбасы орта және шағын кәсіпкерлікті тексеруге мораторий жариялағаннан кейін шағымданушылар саны азаюы мүмкін дейді мамандар. Себебі бұған дейін сайтқа келіп түскен шағымдардың басым бөлігі негізсіз тексерістер туралы болған. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.